Егер сіз ұзақ уақыт ұйықтай алмай жатсаңыз, бұл кеңесіміз мәселені шешуге көмектеседі. Ұйқысыздық – жалпы ұйқының бұзылуы. Біз өзімізді жалқау, шаршау және сау емес сезінеміз. Ол тез ұйықтап кетуге жол бермейді. Зерттеулер көрсеткендей нүктелік массаж сияқты қарапайым әдіс тез жеңілдетуге және ұйқыны жақсартуға мүмкіндік береді. Мұны кез келген адам жасай алады. Бұл әдіс физикалық және психикалық денсаулықтың әртүрлі аспектілеріне сәйкес келетін, денедегі нүктелерді ынталандыру үшін физикалық жанасуды қолдануды қамтиды. Оның жақсы жағы оны пайдалану үшін кәсіби болудың қажеті жоқ. Қысым нүктелерін ынталандыру өте оңай. Ал енді мұны қалай дұрыс жасау керектігін айтамыз. Ұйықтар алдында 15 минут бұрын нүктелі массаж ең тиімді. Бірінші, рух қақпасы. Рухани қақпа нүктесі білек бүгілуінде кішкентай саусақтың астында орналасқан. Осы аймақта кішкене бос кеңістікті сезініп, жоғары және төмен айналмалы қозғалыста жеңіл қысымды қолданыңыз. 2-3 минут жасаңыз. Нүктенің сол жағын жеңіл қысыммен бірнеше секунд ұстаңыз, содан кейін оң жағын ұстаңыз. Екінші білектегі бірдей аймақпен қайталаңыз. Бұл қысым нүктесін ынталандыру сіздің ойыңызды тыныштандырумен байланысты сізге ұйықтауға көмектеседі. Екінші, үш иіннің қиылысы. Бұл нүкте аяқтың ішкі жағында тобықтан жоғары орналасқан. Аяғыңыздағы ең биік нүктені, содан кейін 4 саусақ жоғары нүктені табыңыз. Оны дөңгелек қозғалыстармен немесе жоғары төмен қозғалыстармен 4-5 секунд уқалаңыз. Келесі аяқпен қайталаңыз. Үшінші жаттығу қайнаған көктем жаттығуы. Қажетті нүкте аяқтың табанында орналасқан. Бұл саусақтарыңызды ішке қарай бұрған кезде аяқтың ортасында сәл жоғары пайда болатын шағын шегініз. Шалқаңызбен жатыңыз. Қолыңызды аяқтарыңызға жету үшін тізеңізді бүгіңіз. Бір аяқты қолыңызға алып, саусақтарыңызды бұраңыз. Осы нүктені мықтап басыңыз және айналмалы немесе жоғары төмен қозғалыстар арқылы бұл нүктені бірнеше минут бойы қалаңыз. Екінші аяқпен де дәл солай. Ішкі шекара қақпасы. Қақпаның ішкі шекарасы білектің ішкі жағында екі сіңір арасында орналасқан. Қолдарыңызды көтеріңіз, алақандарыңызды жоғары көтеріңіз. Бір қолыңызды алып, білегіңізді бүгілген жерінен 3 саусақ енін санаңыз. Осы жерден екі сіңірдің арасында тұрақты төмен қысымды қолданыңыз. Айналмалы және жоғары төмен қозғалыстарды қолданып, аймақты 4-5 секунд уқалаңыз. Екінші қолмен де дәл солай. Бесінші жаттығу – жел бассейні. Жел бассейнінің нүктесі мойынның артқы жағында орналасқан. Оларды мойын бұлшықеттері бас сүйегіне жабысатын жердегі ойықты қадағалау арқылы табуға болады. Қолдарыңызды біріктіріп, алақандарыңызды ашыңыз, саусақтарыңызды біріктіріп, шынаяқ пішінін жасаңыз. Бас бармақтарыңызды пайдаланып, көрсетілген нүктелерді мықтап басыңыз. Және аймақты 4-5 секунд бойы уқалау үшін айналмалы және жоғары төмен қозғалыстарды қолданыңыз. Бұл аймақты уқалау кезінде терең тыныс алыңыз. Бұл жаттығуларды күнделікті орындау ұйқының жақсаруына көмектеседі. Видео сізге ұнаған болса, бағалап, достарыңызбен бөлісіп, WhatsApp чаттарына тарата кетіңіздер. Денсаулығыңыз мықты, ұйқыңыз тыныш болсын.